Кәрі жазса, қунайды, жас жүрсе қунайды. 50 шылбырдан алды, 60 тізгіннен алды, 70 өре салды, 80 тұсау салды, 90 толқып қалды. Ат қартайса ұрыншақ, ер қартайса жаңылшақ. Атасыз үй батасыз, анасыз үй панасыз. Қарты бардың жұрты бар, кемпірі бардың құрты бар. Көп жасағаннан сұрама, көпті көргеннен сұра. Көп жасаған құрдасынан, көп сөйлеген жолдасынан айырылады. Жасында байқары жоқтың, жасы жеткенде айтары жоқ. Кәрінің бары игі. Жақсы адам қартайса, жазып қойған қаттай, жаман адам қартайса, бықсып жанған оттай. Отырса от басында, көшсе көш басында. Есік алдында төбе болса, ерттеп қойған атпен тең. Ауылыңда қария болса, жазып қойған хатпен тең. Өсетін елдің қарты қазына болар, өспейтін елдің қарты қазымыр болар. Асарын асаған, жасарын жасаған. Өмір қартайса да көңіл қартаймайды. Бір кісі мың кісіге олжа салар. Жақсы адам жұрттың ырысы. Адам жүрген жерімен адам жүреді. Біреу білмегенді біреу біледі. Ат аяғынан семірер, адам құлағынан семірер. Екі кісі ығысса, екі кісілік орын бар. Адам сөйлескенше, жылқы кісінескенше. Бұрынғының кісісі, бүгінгінің кішісі. Ағаш көркі жапырақ, адам көркі шүберек. Кісі аты тершіл, кісі киімі кіршіл. Кісідегінің кілті аспанда. Кісі қатесіз болмас, көл бақасыз болмас. Ай толғанын білмес, жігіт болғанын білмес.